19-шы қазан күні Түркістан қаласының әкімдігінің кіші мәжіліс залында номері 8-ші жалпы орта мектептің директорын тағайындау конкурсы өтті. Мектеп басшысын тағайындау конкурсына арнайы комиссия құрамы белгіленіп, үміткерлердің біліктілігі жан-жақты тексерілді. Ел аумағында алғаш рет қолға алынып отырған мұндай сынақ өз кезегінде конкурстың ашықтығына, шынайылығына лайықты көрсеткіш болатыны анық. Облыстық әкімшіліктің басшыларымен жүргізіліп жатқан облыс бойынша үлкен іс-шара. Жаңа осы мектептердің директорларын конкурс арқылы іріктеп тағайындау. Бұл жерде екі мәселе. Біріншіден сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Екіншісі жаңағы бізде осы мектептердің басшыларын ең алдын қатарлы патриот, білімі жоғары сол азаматтарды іріктеп алу. Бұндай конкурс уже Мақтарал, Сарағаш және тағы бір қатар аудандарда өтіп жатыр. Енді сіздерде өтіп жатыр. Бүгін конкурс әрине бір қатар кемшіліктер болды, бірақ алайда жақсы өтті деп есептейміз. Шараға бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, Нұр Отан партиясының мүшелері, білім сапасын бақылау департаментінің қызметкерлері, мектеп басшылары мен ұстаздары, тәуелсіз сарапшылар бақылаушы ретінде шақырылды. Қазан 388-ші бұйрық бойынша комиссия мүшелері айқындалған. Бұл жерде білім бөлімінің бас маманы комиссия төрағасы Анатөлі Қасымбек, ол менің. Жансая орынбасары бар. Білім бөлімінің бас маманы заңгер комиссия төрағасының орынбасары. Досполова Динара, қала әкімі аппаратының ұйымдастыру инспекторлық бөлімінің бас инспекторы, комиссия мүшесі келісімі бойынша. Гүлжан Асылбаева, білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподақ комитетінің төрайымы, комиссия мүшесі келісімі бойынша. Балабек Мұсабаев, облыс әкімі аппаратының персоналды басқару қызметі бөлімінің бас инспекторы, комиссия мүшесі келісімі бойынша. Қайрат Қарап, облыстық білім басқармасының бас маманы, комиссия мүшесі келісімі бойынша. Ағымалы Батырбекова, білім бөлімінің әдістемелік кабинетінің меңгерушісі, комиссия мүшесі. Нұржамал Жантаева, білім бөлімінің бас маманы, комиссия хатшысы. Осы 7 адамнан құралған комиссияның қазір біреуі облыстан бақылап отыр. Гүлжан Асылбаева. Іссапарда ма? Өзі қағидаға байланысты 3-тен 2 құрамы қатысса, конкурсты өткізуге болады дегенге. Сондықтан бүгін конкурсымыз өткізуге болады. Бұл жолы конкурсқа қатысуға барлығы 3 үміткер өтініш беріпті. Ашық өткен конкурстың нәтижесі бойынша Тәукебаева Марина Тұрарбекқызы, 1155 оқушысы бар, 108 ұстаз қызмет ететін Нәзір Төреқұлов атындағы номері 8-ші жалпы орта мектебіне директорлыққа лайық деп танылды. Олжас Тілеусұлы, Әуекір Анарбайұлы, Тұран Түркістан.